Түркияда үшкіндік сапармен жүрген Рим папасы Франциск ислам мемлекеті деген атты жамылған ланкестік үйім ойран салып жатқан таяу шығыстағы экстремизмді айыптады. Католиктердің бас діндәрі сонда Сирия мен Ирактағы босқындар мәселесін назардан тыс қалдырмауға шақырды. Бұл понтификтің түрігеліне 4-ші рет келуі. Анкарада Рим папасы ел президенті Режеп Ердоғанмен кездесті. Бірлескен баспасөз мәслихатында Франциск діндер арасындағы өзара түсіністік пен өзара сыйластыққа үндеді. Таяу шығыстағы әсіресе Ирак пен Сириядағы жағдай үлкен қасірет әкелуде. Осы қақтығыстардың кесірінен барлығы зардап шегуде. Гуманитарлық ахуал жан түршігерлік. Бүкіл сенім өкілдерінің ынтымақтастығы түсінбеушілік пен кемсітушілікті тудыратын фанатизм мен фундаментализмге қарсы тұруы тиіс. Дінаралық және мәдениаралық диалог лаңкестікпен күресте маңызды үлес қоса алады. Айта кетейік, Рим папасы Анкарада жақында ғана салынған сән салтанаты айрықша президент сарайына бас сұққан алғашқы жоғары лауазымды шетелдік қонақ. Түрік басшысының жаңа резиденциясы 1000-нан астам бөлмеден тұрады. Рим папасы бүгін Стамбулға барады. Онда Франциск христиандардың қасиетті орындарын көріп, Константинопольдік православ шіркеуінің басшысымен кездесу өткізеді.